Исәмсіз эфирді қабарлар студияда Индира Сайфулина бүгінгі шығарылышының төп әт темалары. Район аграрийлары Құмбағыш урағына кірішті. Бүгін үлкеннер күні белгілеп өтілі. Қызылыяр почтальонын хәр юртта күтіп алалар. Соңғы йылларда Баулы районындағы ауыл хужалықлары Құмбағыш культурасын өстіру белән нықлап шұғылләнә башладылар. Быйыл Құмбағыш биләгән мәйданнар барлығы 4500 гектардан артып киткән. Без бойолы бәкір крестьян фермер хужалығының Құмбағыш қырларында болып қайттық. Комбайнлар гүрілтісі ирақтан оғы ішітіліп, қырда қызу іш барғанын шамаларға бола. Үйірмә тузаннар туздырып, еш механизатор Рәсим Хабибуллин отырған комбайн ұзақламай биік болып өскен Құмбағыш сабақлары арасынан өзі де көрінді. Құмбағыш бойыл нашар түгел, әйбет. О, просто погода ғана енді шол шектіше. Соңырақ шегабыз. Бүгін мен әнешеден берлесіз комбайн рулі артында? Ну, бүгін абет ашадық та тұтындық енді. Ертерек тұтынып бұлмы, шектішкен едетін. Хам кешке қадар енді еміз? Әйе, кешке қадар шлибіз енді. Район хужалықлары соңғы йылларда Құмбағыш культурасының мәйданнарын кеңейтәләр. Бу хақта бізге ауыл хужалығы һәм азық-түлік идарәсенең производство маркетинг бүлеге җитәкчесе Наил Галиуллин сөйләде. Біз менә Бәкір Күмәк хужалығында яз көне аны шешкән қырларын қараған едік. Менә хәзер күз көне инде аны җыеп алу вакытына килдек. Бу хужалықта 650 гектарда Құмбағыш майышын игелә. Бик отышлы культура деп саны ананың хужасы Бакиров Марат Анасович. Быйылғысы елда аның хақлары да бик яхшы, сатып алу бәяләре. Қазанның май шығара тұрған заводы аны бүгінгісі күнде тоннасын 26 мыңнан қабыл итә. Ол жылы яқтағы регионлар Краснодар, Ростов яқларында құрылық болу сәбәпле Құмбағышларының оңышы бек зор болмаған, шоған көрі бәйәләр былтырға қарағанда 8-10 сумға артығырақ. Индира Сайфуллина, Эмиль Байрамов, Баулы телевизиясы. Егетлер күзгі шоқырылышқа әзірләнә, біздің түшірі түркімі харби комиссариатқа барып қайтты. Октябр армияға шоқырылышылар үшін толқынландырғы шай бүгін шоқырылыш комиссиясына Баулы һәм Ютазы районларынан барлығы 44 егет келді. Задание на Бавлинский муниципальный район у нас выделено 25 призывников предварительно и 19 человек на Ютазинский район. Всего будет 44 человека признаны вооруженные силы. Первые отправки у нас начнутся во второй половине уже октября. Мы предварительно поработали, проводили медицинскую комиссию. Отправки будут по Российской Федерации полностью, так же, как и в предыдущие призывы. Особенностью призыва будет то, что все меры, которые мы принимали по весеннему призыву по борьбе с коронавирусной инфекцией, они будут также поддерживаться. Все призывники на сборном пункте пребывают у нас в масках, проходят дезинфекцию. Медицинская комиссия после проведения комиссии тоже полностью проходит дезинфекцию. Все автобусы, которые будут доставать призывников в Казань, также будут продезинфицированы. По прибытию в Казань все призывники будут до отправки вооруженные в силы, все призывники будут сдавать анализы на коронавирусную инспекцию. То есть больных людей, больных призывников мы никогда не отправим. Комиссия іші башланыр алдынан район харби комиссариятының шақырылыш бөлігі начальнигі Марат Гарифуллин егітлерге оларының хуқуқларын, бұрышларын һәм белгілі бір хәлдерде өзлерін нешік тұтарға керекілігін жентікләп аңлатты. Олға таба һәр призывник шақырылыш комиссиясы алдында өзінің келу тұрында хабар етті, сұрауларға жауап берді. Комиссия ағзалары харби қызметке шақырылышларының өзлерін де тыңларған әзір еділер. Құралды күшлер ретіне кетер алдынан егітлер үшін традицион призывник күні бәйрәмі ұйыштырылашақ. Күзгі шақырылышының бірінші ұзатуы октябрьнің екінші яртысында болашақ.
Айгүл Хусейнова, Эмиль Байрамов, Баулы телевидениесе. Бүгін ветераннар арасында Болқыш үзішен башқарушылар район фестивалінің гала концерты узды. Концерт нәк міне үлкеннер күніне туры келіп, зур бейрам түсін алды. Шахарның үзек мейданында көңілді музыка ойнай. Бәрәмге келушілер де шоқты болып, оларның көпшілігін үлкен ештегі баулар тәшкіл етті. Сені шын көңілден шушы үлкендер күні бәрәмді тәбірек етем. Саулық, сәлеметті, қайырлы ізігім өмірлер тілейм. Әр бақытта ташқы шат көңілді тыныш езі болып қалайық. Көкләріміз тыныш ояздысын. Бірден болайық, бірге болайық. Тантаналы шараны осы балалар бақшасы сабайлары квадрлік кішілеріне әби бабайларына бағышланған шегірлер білен башлап жібердім. Без әбіне ятабыз, ұда бізне ятабыз, не әбіде дәйбет, кен байқын дүниада. Балы районы башлығы орынбасары Ринат Хамидуллин сәхнәден үлкен бүгінгі мәрежәгат итті. Этот праздник еще один повод напомнить о неразрывной связи времен и поколений. Уважение к старшим является одной из самых важнейших ценностей активно развивающегося общества, у которого есть будущее. Только опираясь на богатый жизненный опыт наших ветеранов, прислушиваясь к их мудрым советам, можно принимать взвешенные и продуманные решения. Берәмдә бер төркем балаларга билетләр тапшырылды. Балы нефтебазасының башлангыч ветераннары Ишмасы рәисе Кәшифә Валикова, Россия офицерлары җәмгыяте рәисе Хамид Зәйнәгетдинов, район ветераннар советы президиумы әгъзасы Наҗия Дәүләтхужина, Балнефть идарәсенең ветераннар Ишмасы советы әгъзасы Шамил Галимов, ветераннар хәрәкәте активисты Закон Ибраһимов, күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре һәм Балы районының җәмәгать тормышында актив катнашканнары өчен Балы районына 90 ел юбилей медальләре белән бүләкләнде. Балы районы ветераннар советы рәисе Марат Габайдуллин дә бәйрәм уңайыннан теләкләр җиткерде. Ул ветераннар арасында Балкыш үзешчән башкаручылар фестивалендә катнашкан кешеләргә дипломнар тапшырды. Бәйрәм чарасын Балкыш фестивалінің гала концертында катнашучыларның дәртле чыгышлары дәвам итте.
Идиатуллина, Эмиль Байрамов, Бала телевидениесы. Боулы районының мақтаулы гражданина Энверт Галиакбаров шушы күннерді өзінің 90 ешлік юбилейін белгілеп өтті. Туғанларының хам яқынларының жылы құтлауларына жетекшілер де қушылды. Толырақ Ойгел Идиатуллина материалында. Энверт Галиакбаровның иркін хамуңайлы фатырында иртеден үкінгілі ағазығы хакамсырды. Иге тәмлі ризық исі таралған қызы Фәриде Бляны Галияны юбилей оңайынан берем табын әзірләген. Юбилерді біраз тұлқынлану да сезілді. Әлі терезеден қорай, әлі шыққа бара. Ветеранның телефоны бірде тынып тұрмады. Видео әлімтәш анықлары, дұслары, әлік бірге шлен қызметтәшілері қытлады. Кунақарны күткен арада ветеран үшіліген иларын қатырында ең артты. Ол Алабуға милиция мектебінде білім алған, аны Темулаға шығыр ауылында текшірші болып ішілей башлаған, аннар үшшендігін үлкен оперуполномышынны ұрысу милиция бөлігі начальнигі боларак дәвам еткен. 1971 жылда Баулы районы милиция бөлігі начальнигі етіп белгіленген. Лайклы алға шыққан шушында қызмет қылған. Барлық қызметтерін есепке алып, аңа полковник есімі берілген. Қызметі көп санлы мақтау грамотылары, рәхмет хатлары һәм медальдарға бейленген. Пенсияға шыққан жемағат іші білән шұғылданған. Башта ішкі ішлер бөлігінің ветеранлар ұйымасы білән жетекшілік еткен, аннан ұзақ жылдар район ветеранлар советі рәйісі болған. Әнвәр Фатихович тұрмыш иптәші Фагима апа белән үш бала тәрбиелеп өстірген. Бүгінгі күнде 5 анығы һәм 5 анықшығы бар. Үлкен еште болуына қарамастан ол бірде тек тұрмай. Урманға бара бақшада ішле, шахмат, бильярд, ойны, кроссвордлар, шеше, интернет аша қызы һәм анықлары білен оралаша. Ветеран ұйышмасының председателі болған жылда башта біздің бір орында жоқ еді. Музейге жиылады президент жиындары атынаға бір мәртебе. Онан соң мен артымнан директор болдым. Администрацияның башы Хабибуллин әлекеге исполком директорынан бір бөлме берді. Біз сонда ішілі башладық, дежурствы ұйыштырдық, дежурствы қәркінді боладыры, президент шайындары дежурға жередіре қәркінді, жалкіні соботтыдан башқа күнлерді. Келген кішілерді қабыл етелер, біздің специальный журнал бар, кішіні қабыл ету кімде кімден енді сұрау ғариза мазар болса сонда жазып бара едік. Шоның бойынша ол сұраған ветеран сұраған ішлеріні район администрация қаржында көтерей дегенде анаға жәрдем етуге тырыша едік. Анан соң бірнеше жерге көштік те мына соңғы мәртебе әлікеге общежитие болған неде бізге үш бөлме берділер. Қазір анда бір бөлме председательнің бөлмесі, екінші бөлме дежурныйлар бөлмесі, үшінші бөлме мына бильярдный. Вот қазір шонды ауыздырамыз. Мына шуларына ішлеп қалдырдымды бейте алам. Бұл күнне Әнвәр Галиакбаровның құтларға район башлығы орынбасары Ренат Хамидуллин, район башқарма комитеті жетекшісі Ильяс Газаиров, полиция бөлігінің ветеранлар советі рәйісі Хамид Зайнагатдинов һәм полицияның кадрлар бөлігі начальнигі Лиана Газизова келді. Ренат Хамидуллин юбилярға Россия президентінің құтлау открыткасын шешеклер һәм район башлығы есімінен бөлек тапшырды. Башқа қонақтарда бөлектер білән келген еді. Әнвәр Галиакбаровның құтлауларға бик тә көңілі болды. Ол барысына да рәхмәт сүзләрін жеткерді. Ойгел Идиатуллина, Эмиль Байрамов, Баулы телевидениесы. Хабарлар шығарылышын олға таба дауам етебіз. Баулы информ қызметкерлері өзлерінің ветеранларын бейрем білен тәбрекледі һәм иғанаши бүләкләрін тапшырды. Редакция Славы Труду һәм Хызметкадан газеталарының юбилей йылында әбунәшілерге қабат бүләкләр үләшті. Быйылғы октябрь башы айрыша үзенчәлекле өлкәннәр көне булды. 1 октябрьдә Слава Труду һәм Хезмәткадан газеталарына әбүнә декадасы башланды. Баулы информ редакциясе хезмәткәрләре өлкән буын кешеләренә һәрчак хөрмәт белән карый һәм элек бергә эшләгән хезмәттәшләрен, газета ветераннарын онытмый. Хезмәткаданның 1 саны дөнья күрүгә 90 ел тулы елы да искәрмә түгел. Традицияга кергәнчә Баулы информ өлкәннәр көненә үзенең ветераннарын Слава Труду һәм Хезмәткадан газеталарына яздыра һәм бүләк тапшыра. Быйыл иғанәшебез Баулы ын тарту комбинаты бүләген тапшырып, ветераннарыбызны сөендердек. Баулы районының социаль тормышында актив қатнашушы ын тарту комбинаты газета ветераннары үшін комбинат үзе жетіштірген бірнеше қопшық ын берді. Үлкеннер күні олдыннан редакция хызметкерлері бүләкні ветераннарының үйлеріне илтіп берді. Хызметкадан ветераннары үзлеріне шунды иғтибар көрсәтуге, файдалы һәм кирәкле күчтәнәш китіруге дә бик сөендерләр, рәхмәт сүзләре жеткерділәр. Қадрия Ғимазова, Эмиль Байрамов, Баулы телевидениесы.
Дания Гусамова 15 жылдан артык өмірін Қызылыяр ауылы халқына газеты журналлар ташуға бағышлай. Ол йорты ауылға почта қызметін көрсету білен мәшғол. 9 жылдан артық лайықлы елда болуына қарамастан, йоратқан ішіне әлі болса да туғыры қола бере ол. Почтальон, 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 якын айта, почтальон алып айта. Почтальон, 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 якын айта, почтальон алып айта. Жүр тілі шоян сүзлі кішілер білен бек тез ұртақ тіл таба білген почтальон Дания Гусамова өз ішін яратып башқара. Дания ханымның сүзлерінше оның іш стажы 47 елға жеткен. Ішімі бек яратам мен, яратмасан че кішілер керегінде. Әбелерімі де яратам мен бек хүрмәт етем аларына. Олар бі ішілі өй бек рәхәт, бек жеңіл. 2 ел Сарманды районда сақыздар жәдім. 30 ел Лен Юлы қалқызында жәдім. Емінайында қазір 15 ел почтада шап берем. Дания ханым газеты журналларына түш уақытында ғына тұрата башласа да, оның іші ертеңнен үк башлана. Дания ханымға бек көп түрлі ішлер шанып тапшырылған. От қағазға тұрақ үшін төлерге тиешілік витанциялар, пенсия, субсидия тұратту да оның вазифасына көшкен. Менің үш күні енді ертеңге яқтан үқ башлана, абеттағына башланасы болса да, шынки біз қазір терминал бәді квитанцияларыны қабыл етеміз. Налықлар қабыл етеміз, шуның үші мен ертерек барып, сағат 9-лардан ұжы ішке шапеткенше, почта келгенше, мен ұжы терминалда ішлерге тұтынам енді. Қабыл етем, квитанциялар, налықлар. Барлығы 300-ге яқын хужалықтан тұрған орамларыны темір отына отланып, отнасына 2 топқыр ұры Дания ханым. Ауыл халқы яңалықлар білен толы газеты журналларыны тезірек қолларына алу үшін ход ташушы Дания ханымны әр юртта дерлік ұзарғып көтелер. Оның сүзлерінше, ол 60 елінде қазір велосипедта юрей, почтальон ішінде де ол керек болып қойған. 8-9 орам енді менім участықта 300-ге яқын хужалық, хаман яңа юртлар салынып тұра, үш орта. Қазір ішлер артты енді, мен ашушы терминал бегірек те арттырды ішіне. Терминалда қабыл етмеші болмай. Тавар сатуындық керек қазір, таварынан нық сұрайлар. Бек ауыр конечно, халыққа рахмет, менің кішілеріме пенсионерлерім бек зор рахмет. Олар қар вақыт алып тұралар, телефоннан да звайын тетіп тұралар, алып та шығам, қар вақыт оларына енді тавар біле тәмін етіп тұрам. Дония пасыз жиі үйірмейсіз бетейме, мені темір отыны ерлегенсіз. Неше екен, үйіріп бола ма? Жайлы ма? Үйірі, мен бетіне қау 60 ел бойына үйірім біз сапетті. Аллаға шүкір, әлді ол бар әлі. Ол болмаса мына бір 3-4 ай қыш күні қиынырақ енді. Онда салас кібілі табарларын ташырға тұр келі, тартырға. Әлі енді мені шушы бесапетім Аллаға шүкір. Мені бек зор ердемчім ол. Дония ханым сөзлерінше почтальон болу оның үшін бір оралашу шарасы. Мен үлкен кішілерін бек яратам. Олар білен оралашырға яратам. Олар өздерінің сырларын бұшаталар енді мені. Шулшы форсаттан шығып, мен үлкендерімні, әбейлерімін, бабайларымны барысында үлкендер күні біле құтлайсым келі. Оларға саулық, сәлеметлік тілейм. Ұзын ғұмыр тілейм мен оларға. Тыныш қартлық тілейм. Кәрима опаға 81 яш, ол мені неше десте айлар бойына газеты журналлар олдырып, әлі болса әр яңалықтан хабардар болып тұрам. Почтальон келгенне Кәрима опа қопқа түбіне өк шығып күтіп тұрам. 2 мәртебе келе газет. Шығабыз, олабыз. Мына шул. Почтальон газеты ғына кетірмей біт әлі тағында сізге нәрселердір кетіре шулай ма? Пенсия кетіре. Шул. Дония апаның іші білен қанағатсыз ма, Кәрима апа? Қанағат, қанағат, Аллаға шүкір. Уақытында кетіре. Уақытында алабыз, Аллаға шүкір. Ауыл халқына ұзақ жылдар қызмет көрсеткен, әлі де энергиясы ташып тұрған Дания Гусамова алға таба да өз ішін дауым етерге ниетлі. Айгүл Хусайнова, Артем Артемьев, Баулы телевидениесі. Татарстан журналистлары бүгін Татмеди жәмғияты ұйышының 13 жылдығын белгілеп өтті. Компанияны һәм онда эшләүчеләрне әлеге көн уңайыннан Татмеди акционерлік жәмғиятының генераль директоры Шамил Садыков құтлады. 19 октябрьдан 30-ына қадар Баулы районында ең яхшы мәктәп китапханәшісі 2020 муниципаль бәйгесі өтәчәк. Әлеге бәйге 2 этаптан тұра. Можно мне, пожалуйста, книгу Томаса... Томаса Эдисона? Сейчас посмотрим.
Китапханалар кишилик тарихында мин йыллар элек үк барлыкка килген, алар ярдәмендә кишилер дөньяны танып белә, күз аллаугам аңыз эшенә зур йогынты ясый. Бүгенге замана ничек кенә алга китсә дә, мәктәп китапханәләре дә укучылар тормышында зур роль уйный. Уку йылы дәвамында мәктәп китапханәсендә төрле бәйгеләр, уку сәгатьләре, истәлекле даталарга багышланган чаралар оештырыла. Китапханәләргә укучы балалар теләп йөри. Я часто хожу в библиотеку, и мне нравится читать. Чтение развивает речь и помогает делать словарный запас больше. Когда ты вот читаешь книгу на руках, то у тебя зрение больно так не пропадает. Когда ты читаешь книгу на компьютере, у тебя зрение значительно больше уменьшается. Поэтому следует читать книжки, настоящие книжки, которые их написали, там напечатали, они через интернет. Дети ходят в библиотеку, чтобы читать, получать знания, что-то новое. Я не очень часто хожу в библиотеку, потому что у меня дома есть книги, и я чаще всего читаю дома. Я часто хожу в библиотеку, беру любую книгу, которую мне охота, читаю в неделю 5 раз. Каждый день вечером ложусь, когда спать. Мне больше нравится книга «Том Сойер», потому что там интересные моменты. Когда я хожу в библиотеку и беру книгу, я понимаю, то, что я беру новую книгу и новые знания, и новый словарный запас. Иң яхшы мәктәп китапханәчесе 2020 бәйгесенең ничек оештырылачагы һәм ничек узачагы хакында безгә район мәгариф бүлеге методисты Айгел Уфимцева аңлатып үтте. В Балинском районе с 19 по 30 октября будет проходить муниципальный конкурс «Лучший школьный библиотекарь 2020». Он будет проходить в 2 этапа. Первый этап будет проходить в заочном формате, на котором будут рассматриваться представленные материалы и оцениваться в соответствии с критериями по карте участника. Участники, набравшие большее количество баллов, будут участвовать во втором этапе, на котором уже будут рассматриваться творческие презентации на тему «Моя профессия, мой выбор». Подведение итогов и награждение участников будет проходить в ноябре 2020 года. Индира Сайфулина, Артем Артемьев, Баулы телевидение. 1 октябрьдан 11-е кадар хизмәткәдән Слава Труду район газетасына язылу декадасы башланды. Шул уңайдан бүген Баулы информ редакциясе бинасында газетага язылырга килүчеләрне бәйрәмчә чәй табыны белән каршы алдылар. Уважаемые подписчики, уважаемые читатели наших газет, у нас для вас прекрасные новости вновь. С сегодняшнего дня, с 1 октября по 11 число, у нас проходят декады подписки. В эти дни вы можете подписаться на наши газеты «Слава труду» и «Хизмэткэдан» по заниженной стоимости. У нас стоимость газеты на почте будет стоить 781.74. По альтернативной подписке у нас в редакции по адресу Пионерская, 9, будет стоить 510 рублей. Как вы заметили, цены не изменились. То есть вы можете подписаться на следующий год, на первое полугодие 2021 года по тем же ценам, что и в этом году. Также у нас еще одна для вас новость. Со следующего года мы выходим раз в неделю по пятницам. Газета будет более насыщенная, 12 полос, толстушка, так сказать. И для вас будет удобнее, комфортнее получать газету и через почту, и у нас в редакции. Вам достаточно будет приходить к нам только 1 раз в неделю. Быйыл 5-нче мәртәбә бөтен Россия татарча диктант акциясе узды. Узган шимбәдә 1000-гә якын баулылы татар теле буенча белемнәрен тикшереп карады. Акцияга безнең хәбәрчебез дә кушылды. Шәһәрдә әлеге акцияга кушылырга теләүчеләр 3 мәйданчыкта җыелды. Үзәк китапханәдә, 1-нче шәһәр китапханәсендә, район башкарма комитетының утырышлар залында. Укучылар һәм укытучылар акцияга мәктәпләрендә кушыла алды. Үзләренең белемнәрен тикшереп карарга теләгән авыл кешеләре җирле мәктәпләргә барды. Безнең районда чараны бөтен дөнья татар конгрессының җирле бүлекчәсе җитәкчесе Фәридә Зыярова оештырды. Ул безгә сөйләгәнчә, былтыр акцияда 800 кеше катнашкан, быел исә катнашучылар саны якынча 1000-гә якын кеше булган. Быел 5-нче тапкыр уза инде бу акция. Ул бөтен дөньяда, белгәнегезчә, елда
түрлі континентларда, түрлі елдерде татар кішілері, мен татар деп өзін санаған кішілер шушы акцияға қошылалар. Редакция қызметкерлері де акцияға қошылып білімлерін текшіріп қорарға болды. Диктант жазушылар арасында мәдәниет, мәғариф қызметкерлері, пенсионерлар, студентлар да бар еді. Ұйыштырушылар диктант тексті етіп татар жазушысы Ибрахим Ғазинның «Сыйыршықлар» хикеясын сайлағаннар. Суғыш турындағы әлігі әсер ұшырақлы рәуіштегіне олынмаған. Ұйыштырушылар әлігі акцияны Бүйік Ватан соғышында жеңуінің 75 жылдығына бағышлап уздыралар. Диктант жазу қиын болды ма? Акцияда қатынашушыларға шундай сұрау білән мүрәжәғат еттік. Екінші ел қатынашам енді язып қарысы келді татарша өзімнің грамотнысына текшіресі келді. Мен өзім милләтім білән башқырды. Менің енді татар тілі дәт диктант жазу бірінші тапқыр. Қиынырақ деп айта алмаймын, чөнки мен татар тілінде сөйлеймін. Шуға да енді ол менің түп бұрысымдыр деп ойлаймын бүгінгі күнде. Не, біз бүгін бүтін дүния татарша диктант язғанда балалар бақшаларының татар тілі тәрбиешілері тоже қатнашырға болды. Мен өзім шиста татар мектебін, Исерге бұрда мектебін бітірген едім енді көп йыллар, 35-36 йыллар еді. Шоның үшін мені бүгінгі күнде диктант язу шол мектеп йылларын бітіргеннен соң бірінші тапқыр болды. Бик ауыр болды деп айтып болмай, но ләкин мені біздің үшін бұл Йоңа іш болып шытлана бүгінгі күнде. Хазір бі диктант язмайбыз, хазір көбірек оқиыбыз. Текст ауыр да жеңілді тұйылды. Действительно, мен бірінші тапқыр қатнашам. Бек ұшады. Акцияда қатнашушылар өзлерінің белгілерін мақсус сайттан қорай алашақ. Қадрия Ғимазова, Эмиль Бейрамов, Артем Артемьев, Баулы телевинесі. Құрметлі телевизор қараушылар, бұл сізге жеткіресі қабарлар еді. Олға таба сізіні интернет шығанақлардан алынған хауа тұршы қоқында мәлімет кіті. Әмен сізге изге жұмыға күн әрітіліп, келесі шырашыларға қадар сау болашам. 2 октябрь жұмға яуым чүмнәрсіз күн күтілі хауа температурасы түнлі 4 күндіз 20 градус жылы, жел күн яқтан секундына 2 метр тезлікте. Атмосфера басымы түрікіміш бұғанасының 740 миллиметрін тәшкіл еті, дымлылық 52%. 3 октябрь жұмбе яуым чүмнәр фаразланмай түнлі 3 күндіз 18 градус жылы, жел түн яқтан секундына 2 метр тезлікте. Атмосфера басымы түрікіміш бұғанасының 739 миллиметрін тәшкіл еті, дымлылық 53%. 4 октябрь екшембе яуым чүмнәрсіз қияшлы күн күтілі, түнлі 1 күндіз 13 градус жылы, жел түн яқтан секундына 4 метр тезлікте. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 740 миллиметрін тәшкіл еті, дымлылық 53%. Октября в здании редакции по улице Пионерская 9 состоится грандиозная ярмарка шуб города Пятигорск. Шубы и меховые жилетки из норки и мутона, дубленки и куртки. Акция «Сдай старую шубу». Ждем вас! Ходить в кафе или отложить на отпуск? Давайте разбираться. Узнайте больше на finkult.info. 5 октября в здании редакции по улице Пионерская 9 состоится грандиозная ярмарка шуб города Пятигорск. Шубы и меховые жилетки из норки и мутона, дубленки и куртки. Акция «Сдай старую шубу». Ждем вас!